Assalamu alaikum ardaqta qayın xabar 24 arnasın tikeli efirinde jañalıqtar studiyada Qasımxan Talğatulla. Şimkentte internet alayaqtıqqa qatısı bar 8 adam ustaldı. Qala prokuraturasının ökülderi onun üşeuü qılmıstıq toptı basqarıp jeñil oljanı kəsip qılğan dep otır. Jıl basından beri elde aldap olarda 1 milyard 400 milyon tenge şırınğa şıratqan. Qazır küdüktilerinin basqa da iske qatıstılığı tekserilip jatır. Quzırlı organğa jıl basından beri 366 adam arızdanğan. Alayda jäbirlenüşlerdiñ sanı älde qayda köp boluwı mümkün. Bil prokurorlar alayaqtı алдын алуу жобасы аясында күдүктүлөрдүн коңроон богаттайтын жаңа курулгуну иске кошпак. Жоба жүзөгө асса кибер шабуулдан зардап чегүүчүлөр ана курулум азаят дейди. Өйткени көбүнө алаяктар интернет кошумчаларын пайдаланып кыйтыркы айла тасилдерге барат. Жалган жарнама жүктөп түрлүү кызматтарды уснат. Устолгандардын барлыгы Тараз каласынын тургундары. Қазіргі таңда осы жобасының арқасында интернет алаяқтығы 72% азайды, жалпы алаяқтық 42% азайды. Шығын мысалға бізде 400 қылмыс бойынша осы биыл тіркелген 1 миллиард 400 миллион болды. Жалпы шығын. Оның 400 миллионы қазіргі таңда өндірілді. Жалғастырамыз. Алматыда Кюнет қаржы пирамидасын құруға қатысты тағы бір күдікті ұсталды. Олар азаматтардан ақша жинап, біреуінің жарнасы есебінен екіншісін табысқа кенелтуді уәде еткен. Сондай-ақ жеке тұлғаларды үгіттеу үшін қаржы пирамидасының қызметін желілік маркетинг деп таныстырған. Күдікті 2 айға қамауға алынды. Қаржылық мониторинг агенттігі мұндай пирамидаларды жою бойынша жүйелі жұмыстарды жалғастыруда. Бір қатар шетелдерде Кюнет компаниясы қаржы пирамидасы болып танылды. Сондай-ақ оны Қазақстанның қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі қаржы пирамидасының белгілері бар компаниялар тізіміне енгізді. 2024 жылы еліміздегі облыстар арасын жалғап жатқан бірнеше ірі тас жолды жөндеу аяқталады. Атап айтқанда Қарағанды, Балқаш, Қызылорда, Жезқазған, Ақтөбе, Атырау, Астрахан арасындағы күре жолдар қолданысқа берілмек. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің өкілі Амангелді Беков айтты. Сонымен қатар биыл 4000 шақырым жолға жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Ал нормативтік көрсеткіш 3 өңірде ақсап тұр. Олар Батыс Қазақстан облысы, Ақтөбе және Атырау өңірлері. Ағымдағы жылы құрылыс монтаждау жұмыстары жалпы пайдаланымдағы 11 мың шақырымның астам автожолда жүргізілуде. Республикалық желі бойынша 3600 мың шақырымда құрылыс және реконструкция жұмыстары жалғастырылады. Соның 856 шақырымы аяқталатын болады. Күрделі және орташа жөндеумен 3400 мың шақырым жол қамтылады. Ал Қызылорда облысындағы төрт түліктің саны өңірде ең көп мал басы тіркелген 1991 жылғы көрсеткіш деңгейінен асты. Қазірде түйе боздап, қой қоздап, қорада шу, сыр елінің шопандары саулығымен қосын түгендейтін қызу тірлікке білек сыбана кірісіп кеткен. Қаратаудың етегін ен жайлаған жайылма ауылының тұрғыны Талғат Алдабергенұлы 1992 жылы 50 қоймен қожалық құрған болатын. Қазір түлік басын 1200-ге жеткізіп отыр. Биыл да 1000 саулықтан 700-ден астам қозы алу жоспарында бар. Жалпы мал шаруашылығының ел экономикасындағы салмағы азайғанымен оның тұрмыстық шаруашылық мән мағынасы кемеген жоқ дейді кәнігі шопан. Қаракөл қойының не терісін, не жүнін өткізе алмай жүрген малшы агро салаға жаңа көзқарас, инвестиция керектігін айтады. Мемлекеттен қолдау болса, субсидия болса, Қаратаудың қойнауын Қаракөл қойына толдыруға болады. Қаракөл қойының артықшылығы қысқа шөлге төзімді келеді. Ұзақ жайылуға сонымен ерекшеленді. Солтүстік Қазақстан облысында 150 шақырымға жуық арық тазаланды. Өңірде көктемгі тасқынға байланысты алдын алу шаралары күшейтілді. Төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, осы күнге дейін қала мен елді мекендерден 620 мың текше метр ақ ұлпа шығарылды. Сонымен қатар Петропавлда ерген қар суын сору жұмыстары жүргізіліп жатыр. Коммуналдық қызмет мамандары 500-ге жуық үйдің ауласын тазартты.
Ал енді артықтағайын жаһан жаңалықтармен жалғастырсақ, ақшта ғаламдык жылынудан торнадо мен бұршақты жауын тудыратын бұлттар жиілуі мүмкін. Америка метеорологиялық қоғамының зерттеулері осыны көрсетеді. Ғалымдардың пайымынша алапат құйындар климаттың өзгеруінен 6.6%-ға, ал ауқымы 25%-ке ұлғаймақ. Дауылдардан әсіресе орталық оңтүстік штаттар көп зардап шегет деген болжам бар. I always like to say it's like loading the dice. Торнадо мен бұршақты жауын көбіне осындай бұлттардан пайда болады. Олар аса үлкен болмағанмен өте күшті болады. Зерттеулер бұл табиғи құбылыстар қазір күш алып жиілеп келе жатқанын көрсетіп отыр. Дайш Кабулда болған жарылысты өз мойнына алды. Лаңкестік ұйым мәлімдемесін Twitter-дегі парақшасындағы жариялады. Ауғанстан сыртқы істер министрлігінің жанындағы жанкешті жасаған жарылыстан 6 тұрғын ажал құшты. Қаза тапқандар арасында бір бала бар. Тағы бірнеше адам жарақат алған. Олардың үшеуі Талибан сарбазы. Сарапшылары бұл сыртқы істер министрлігінің жанында бел жасалған екінші ірі лаңкестік шабуыл деп отыр. Жарылыстан жазықсыз жандар қырылды, жарақат алғандар да көп. Оларды жедел жәрдем көлігі ауруханаларға алып кетті. Бұл қасірет қашан тоқтайды екен? Бразилияда жаға ұстатарлық оқиға болды. Сан-Паулу қаласында 13 жастағы оқушы мұғалімін пышақтап өлтірді. Жеткіншектің қолынан тағы 3 ұстазы мен 2 сыныптасы жарақат алған. Көз жұмған әйел мұғалімнің жасы 71-де екен. 5 жерінен пышақ соғылған ол ауруханада қайтыс болды. Ол бірнеше ересек баланы ұстап алып полицияға тапсырған. Әзірге күдіктінің не үшін шабуыл жасағаны түсініксіз. Сан-Паулуда 3 күн қаралы деп жарияланды. Тергеу жүріп жатыр. Қымбатты көрермен, әзірге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Жаратқан тек жақсы, жағымды жаңалықтармен жолықтырсын. Аман сау болыңыздар.